Түркияға саяхат көктем жаз мезгілдеріндегі туристік бағыттардың көшін бастайды. Бұған себеп жылы теңізі, жұмсақ құмы, жоғарғы класты қызмет. Тарихи мекендері мен дәмі тілі үйретін асханасы. Түркияда демалу үшін Қазақстан азаматтарына виза әзірлеудің қажеті жоқ. Әуежайда шетелдік төлқұжатқа Түркия аумағында 90 күн болуға құқық беретін белгі қойылады. Ал Ыстамбұл мемлекеттің ең ірі сауда-саттық, қаржы, өнеркәсіп, мәдени және ғылыми орталығы. Қасиеті Рамазан айы болған соң мешіт маңына жиналып ауыз ашатындар өте көп. Ыстамбұлдың кез келген нүктесінен тегін ауыз ашарлар ұйымдастырған адамды көресің. Олар әр күні кешкілік шатырлар құрып ас суын әзірлейді. Бұл ауыз ашарлардан кез келген адам тамақ ішуге мүмкіндігі бар. Өйткені дінді қастерлеген халықтың бойына тән дағдысы болды.